Достар, бір номерді екі WhatsApp'та қалай пайдаланамыз? Қазір көрсететін боламын. Алдымен маған тіркеліп кетіңіздер, себебі мен сіздердің өміріңізге пайдалы ақпараттар түсіріп отырамын. Достар, қараңыздар, көп жағдайда мына жерге мындағы тұрған номерді, ескі телефонда тұрған номерді мына жерге терсек, далені басқанда мындан шығып кетеді де, мында кіріп кетеді WhatsApp. Ал біздің жағдайда ол емес. Ол үшін қараңыздар, қалай мында да WhatsApp қыламыз. Мына 3 точканы басасыздар мына жерде, мына қара. Сол жерде мына жер жазу бар. Бірінші пункт. Привязать как вспомогательное устройство дейтін бар, соны басасыздар мына. Осы жерде QR-код шығады. Мына телефоннан настройкаға кіресіздер мына. Вот так, осы жерде связанное устройство бар. Связать устройство дегенді басасыздар. Face ID ашылады, мына. Окейді басып. Мында тұрған QR-кодты сканировать етесіз, мына қара. Сканировать жүріп жатыр. Бүкіл данный мына көшіп жатыр. Осылай, мына WhatsApp мында көшет, мына жерге екінші WhatsApp-тың атын мысалы жазып қойсаңыздар болады. EA деп қояйын мен. Сохранить етіп қоясыздар. Данный көшіп жатыр қазір мында. Оля, достар, қараңыздар мына. Мында қандай группа, қандай сообщение, чаттар бар. Мында тап солай бәрі шықты. Мына жазсам. Яғни полный мына чат қалай тұр? Тап осында көшет. Яғни екі телефонда, бір номермен екі телефонды осылай пайдаланып жүре беруге болады. Видео пайдалы болса, жақын достарыңызбен бөлісіп кетіңіздер.